Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті бауырлар, Алла жасап атқан құлшылық ғибадаттарыңыз қабыл етсін. Жалпы біз осы сапарымызда негізі естеріңізде болса, басында лажы барынша өзімізді түзетумен айналысайық деп не қылдым ғой, естеріңізде болса керек. Енді өзімізді түзету дегенде жалпы айтса болады. Өйткені енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы нәпсімен күрес туралы, өзінің жаман мінездерін тоқтату туралы көп айтатын. Ол енді жалпы мағына. Дегенменен осы мағыналардың ішінде адамды суреттеу туралы Құранды іздедім да бүгін. Сөйтсем, адамды 8 сипатпенен жамандаған екен Алла тағала. Жамандағанда қалай? Ескерткен да. Осы 8 сипатты адам егелейді. Және ол сипаттардың барлығы адамды мақтау сипаттары емес та. Сол үшін айтып жатырмын да. Осы сипаттар Құранда айтылды. Басқа сипаттардың көпшілігі бір жалпы адам баласы осындай деп айтылмаған. Осы 8 сипатты иншалла жайлап өтсек деймін. Енді о 8-ін бәрін бір отырыста емес, бүгін шамам жеткенше бір екеуін айтқым келіп отыр. Ең біріншісі, иннал инсан аксара шайин ва канал инсану аксара шайин жадала деп айтады Құранда. Адам баласы, жалпы адам таласқыштардың ішіндегі ең сорақысы дейді. Көп таласады, көп ерегіседі, өз-өзін бір нәрсені дәлелдегісі келеді. Неге Алла тағала осыны көбірек айтты? Осы бір мәселе бірнеше жағынан қаралады. Ең біріншісі, адам баласына өзінің ішінен пайғамбарлар жөнелтті. Мен комментарийді өшірейінші мына жерде. Болды. Енді жалпы адам баласы көп таласқыш деді Құран-ы Кәрімде. Осы көп таласқыштық пайғамбарымыздың тағы да бір суретінде бар. Сендерден әуелгі өткен қауым өздерінің көп таласқыштық себептерінен азапқа қалған деп айтылады. Адамның осы дүниеде, ақыретте де жаман көрінуге бірден бір себеп таласқыштық екен, сөз таластыру. Яғни біреу сіздің мына жеріңіз дұрыс емес деп айтса, біз өзімізді мойындамаймыз. Бірден таласып кетеміз. Мен ақпын, мен таптазамын, ондаймын, мұндаймын. Бәрімізде бар. Осыны қатты бізге ескертті Алла тағала. Өте қатты ескертті. Таласпаңдар деді. Шама жеткенше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тіпті таласу туралы мынандай деп айтады. Егер сенікі дұрыс бола тұра, сіздікі дұрыс бола тұра, сіз жанжалды тоқтатып ымыраға келуге әрекет жасасаңыз, сауапты сіз көбірек аласыз дейді. Негізі халықта да сөз бар. Бір үйде жанжал болса, 40 күн ол жерден береке кетеді дейді. Бұның барлық бекер емес та. Біздің халқымыз тіпті сонда үйдің берекесі де сол жанжалдың себептерінен деп айтылады. Жанжалшылдықты Алла табарака ва тағала адамды суреттегенде өте көп деген. Сол үшін ең бірінші қасиет адамдағы бүгінгі қарастырмақшы болған жанжалшылдық. Шамаңыз жеткенше таласу, жанжалдасу, сол нәрседен қашсаңыз деген. Әсіресе умрадағы азаматтар. Өйткені осындай жерге келген кезінде кейде бір намазға оқитын жерге кішкентай сыймай қалуыңыз мүмкін. Сіздің жолыңызды біреу кесіп кетуі мүмкін. Әртүрлі жағдай болады. Сондай кезде менікі дұрыс деп өзіңкін дұрыстау, немесе жаңалдегі өзінің тек қана жаңалдегі дұрыс жолдамын деп есептеу осының өзі үлкен нәрсе. Тіпті біздің ислам дінінің өзінде мысалы фанаттықты өте қатты жек көреді. Фанаттық сезім қандай сезім деген кезінде менің ғана пікірім дұрыста,
қалғанының бәрінің пікірі дұрыс емес деп. Діни пікірде да мысалы. Бұны әсіресе дінге жақында кірген адамдарда әсіресе осы нәрсе болады. Әсіре діншілдік дейміз ғой. Анау өзінікі ғана дұрыс та. Қалған адам намазы қабыл емес, қалған адамның оразасы қабыл емес, қалған адамның садақасы да дұрыс емес, өзі дінді сондай күшті ұстайды, сондай сияқты болып қалады. Бұл өте қате пікір. Сондықтан ең бірінші сол адамның Құран-ы Кәрімде айтқан 8 үлкен сипатының ең біріншісі жидал, талас құмарлық. Сол талас құмарлықтан шамамыз жеткенше қашшақ екен. Екінші, бүгінгі айтылатын сипаттың біреуі даифа. Осы 8 сипат мен тағы да толықтап айтамын, иншалла. Мына жерде мынандай абыр-дабыр болғасын таласым кеп жатқан жоқ менде. Екіншісі даифа. Ваканал инсану даифа. Немесе вахулиқал инсану даифа. Алла Тағала адам баласы әлсіз болып жаратылды деп айтады. Адамды суреттеген ғой. Құран-ы Кәрімдегі сипаттарменен сөйлеп жатырмыз. Адамды 8 сипатпенен суреттеген екен Алла Тағала. 8 сипаттың көпшілігі адамды төмендігін, оның кемшіліктерін көрсеткен. Соның екінші сипаты адамның әлсіздігі. Ол жер бетінде қандай адам болса да, бәрінде адам әлсіз. Адамға ыстық жақпайды. Адамға суық болып кетсе суық жақпайды. Қарны тойып кетсе де мазасы кетіп қалады. Қарны ашып қалса да мазасы кетіп қалады. Жас кезінде үлкен болсам дейді. Үлкейіп кетсе шіркін-ай, сәби болғым келеді дейді. Бұлай қарағанда енді сен кім болғың келеді дейсіз ғой. Рас қой мысалы. Сау кезінде ауру болғысы келеді. Ауру болғаннан кейін сау болғысы келеді. Ақшам көп болсын дейді. Ақшасы көп болса, одан да көп болсын дейді. Одан да көп болса, менде еш нәрсе жоқ болғанды жақсы ет дейді. Яғни былай айтқанда, шындап келгенде адамның әлсіздігі сонша, еш нәрсені көтере алмау. Тіпті бұдан кейінгі сипатта осыған келеді. Алла Тағала Алақ сүресінде әдем айтады. Кәллә иннал инсана ла ятға ар-рааху стағна дейді. Бұл үшінші сипат. Үшінші сипат тоғиян. Адасу. Алланы ұмыту. Алла Тағала Құранда айтады екен. Кәллә жоқ дейді. Иннал инсана ла ятға. Расында да адам баласы дейді. Ар-рааху стағна. Өзінің бостандығын көре салысыменен, өзі бір нәрседен бостандыққа жете салысыменен адасып, азғындап кетеді дейді. Оны былай деп түсіндірсек те болады. Адам баласы байқайсыздар ма? Өмір бақи бостандық іздейді. Байқайсыз ба? Бостандық іздейді. Не үшін ақша іздегің келеді? Не үшін ақша тапқың келеді деңізші? Бір ауыз сөз. Не үшін $1 миллион тапқың келеді? Ол айту мүмкін. Машина сатып аламын, үй сатып аламын, машина андай мешіт саламын, медресе саламын. Жақсы әдемі сөз. Бірақ түпкі мақсатың не? Осы ақша табудағы десе, бір әдемі сөз айтады. Мен ақша табудағы мақсатым қаржылай еркіндік болса дейді менде. Еркіндік аңсайды. Ал енді Құран-ы Кәрімде сол еркіндік мәселесінде Алла Тағала әдем айтады. Адам баласы еркіндікті ерекше қатты сезінсе, ол одан адасады дейді. Сол үшін болса керек, осы жер бетінде негізі жалпы адамда еркіндік жоқ. Жалпы еркіндік жоқ. Байқайсыз ба? Көп нәрсені берген, бірақ бір шекараның ішінде. Бір нәрсені ерік берген, сол шекараның ішінде. Өйткені бізге егер шекарасыз ерік беретін болса бар ғой, біз қандай болмаймыз, қандай боламыз деп айтпай қояйын мен. Қандай болмаймыз. Осы дүниенің өзі көрсетіп жатыр. Мысалы, бір адамдар мал дүниеге тойғаннан кейін азғындайды ғой, байқайсыздар ма? Оны мал дүние бұзбатқан жоқ. Сол үшін халықта сөз бар ғой, мал дүние жаман, адамды бұзады. Жоқ, мал дүние ешқандай да жаман емес. Ол нейтралды нәрсе. Ол ақ та емес, көк те емес, оның реңі жоқ. Ол нейтралды нәрсе. Тек қана адам, оның іші сондай да. Оның ана мал еркіндігі, мысалы, малы көбейді ғой. Малы көбейгеннен кейін
тіпті ол адамда барлық нәрсе сатылады деп ойлайды. Достық сатылады, махаббат сатылады, ағайын туыстық сатылады, барлық нәрсе сатылады. Сатылғаннан кейін не болады? Өмірдің барлығы ақша деп ойлайды. Ал енді ол ақшасы көбейген сайын, ол қылмыс жасау, бір адамның не дейді, абыройы, несібесі, басқасы деген нәрсеге ол кісі бәрібір да. Қарамайды да, тыңдамайды да. Сондықтан адам баласы жалпы бірнеше сипаттарменен Алла Тағала Құран-ы Кәрімде сипаттайды. Бүгінгі өтпекші болған бір 3 сипат бар. Соның біріншісі көп таласқыштық. Екіншісі әлсіз жаратылыс. Үшіншісі не нәрсе? Бұзықшылық. Адам бұзықшылыққа әуес болады. Ақшасы көп болса, еркінсіп кетеді. Адамға сен деп сөйлей бастайды. Қол алудың өзі мұң болып кетеді, анау адамға жетудің өзі мұң болады. Байқайсыз ба? Күші көбейсе де сондай. Ағамыз біледі ғой, қанша спортсмен тәрбиелеген. Көшедегі бір жаңағыдегі мойнын кірін зорға езіп жүрген бір бала келеді спортқа. Бір уақытта чемпион бола салады. Бітті ғой. Ол адам қолын ешкім ала алмайды. Ол дегенің ертеңіне депутат. Жұлдыз ауру деген ауру бар. Немесе әу деп ән айтады. Жұрттар деп қошеметтесе, пәленше деген енді сыңғырлаған алтын дауыс десе, болды, ұшатта кетеді. Адам әрі әлсіз, әрі бұзғыншылыққа жақын. Қандай да бір атақ мансап, ақша, абырой, не нәрсе артық бір еркіндік бер жіберді ма адамға? Яғни күшім көп деді, болды. Сенің жасың үлкен де бір адам бейтіп жіберіңш, ана жерде ақсақал бола салады. Сен ақшаң көп дейсіңш, ол сол жерде. Әйтеуір қай жерде адам бір жерден еркінсізсе болды да, байқайсыз ба? Осы нәрселерді әлі де өтеміз, бірақ мен бүгінгі кіріспе ретінде айтамын, құрметті бауырлар. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде адам баласын бірнеше сипаттармен сипаттады. Ол сипаттардың барлығы біз құтылуымыз керек болған. Біз өзімізге көңіл бөлуіміз керек болған сипаттар. Сол үшін осындай киелі жерге келген кезіңізде, немесе жалпы өзімді түзетумен айналсам десеңіз, осы бір сипаттарға көңіл бөлсеңіз екен. Алдағы уақытта күтіп отырыңыздар. Сол сипаттарды біртіндеп тағы да айтып шығамын. Қорытып, әрқайсына мысал айтамын. Бүгін қорытпақшы болған бір уақиғамен мысал айтқым келеді. Асхабул Маида деген, дастархан егелері деген уақиға болған екен. Иса пайғамбардың заманында Құран-ы Кәрімде Маида деген сүре бар, дастархан деген сүре бар. Сондағы айтқан баян. Құран-ы Кәрімде ол сон арнайы бір-екі аяттар сөз, бірақ дәл үйтіп сипаттамай, тарихшыларымыз айтады, түрлі хабарлардан келтіреді. Иса пайғамбардың заманында сол пайғамбардың бұйрығымен адамдар 30 күн ораза тұтады. 30 күн ораза тұтқаннан кейін сол оразалар қабыл болды, болмадыны көрсету үшін олар пайғамбардан сұрайды, Алла Тағала бізге аспаннан дастархан түсірсе екен. Сөйтіп бізге дастархан жайса екен Алла Тағала. Сол біздің оразамыздың қабыл болуының белгісі болса екен дейді. Иса пайғамбар қорқып кетеді. Бірақ сонда да қорқса да Алладан сұрайды, Аллахым, жақсылықпен түсір, адамдарға пайда болсын, азабыңды бермеші деп өтініп Алладан сұрайды. Алла Тағала қабыл етеді да, аспаннан кәдімгі жұртшылықтың көзінше дастархан түседі ғой, беті жабық матаменен үлкен дастархан түседі. Сонда ең алғашқы 1300-дей Иса пайғамбардың жанында жолдастары бар екен. 1300-дей адам ана дастарханды ашып бергеннен кейін ішінде 7 түрлі жеміс жидек, сондай нәрселер ғана бар екен, жеңіл жеп. Содан бәрі жейді. Сөйтіп қарындары тойып рахаттанады. Кім соны жесе, бірінші анау менсінбегендер қойшы дейді ғой. Бірақ сол дастарханды жеген байлар, ондайлар жоқ. Кілең дастарханды жеген кедей кепшік, ауру сырқау пайғамбарға иман келтірген адамдар. Сол иман келтірген адамдардың барлығы дертінен тазарып, бүкіл ауруынан, көзі соқырлары көзі көріп кетеді. Үстінің барлығы андай жара болып жатқандар жарасы төгіліп қалады. Бүкіл аурулардың бәрі жазылады. Тағы бай болып кетеді ғой, кедейлер. Содан қызығып, мынау дастархан керемет екен ғой дейді. Әр аптада бір рет дастархан түсетін болады.
ақыры адамдар көбейіп, бір отырғанда 7,000-7,500 адам дастарханнан тамақ жейтін болады. Содан кейін Алладан бұйрық келеді, бұл дастарханға тек қана кедейлер келсін, кедейлер ғана жесін деп. Сонда анаған кіре алмаған адамдар, адамның әлсіздігі ғой, қарасаңыз, бір болып қалды өзі, мысалы бір дастарханға отырды да кішкентай тиын тебенді болып қалды. Жағдайын реттеп алды, дені сау болып қалды. Бірақ ана дастарханнан тағы жегісі келіп тұр да. Бірақ Алланың бұйрығы тұр. О жерден тек кедей адам жесін, ауру адам жесін деп еді, адамдар сөйлей бастады дейді ғой. Бізге қимай ма? Сонда біздікін қабыл қылмай қалды ма Алла тағала? Сонда не анаған болған нәрсе маған болмай ма екен? Деген сияқты сөздерді сосын кейбіреулер айтады дейді. Ей Иса, сен келісіп алғансың. Сен келісіп алғансың. Анау адамдар өтірік кедей. Сенің достарың, сенің туысқандарың ғана жеп жатыр. Біз сияқтылар кедей бай болдық, бірақ аналар бізден де бай болып кету үшін аналарға тамақ беріп жатсын, біз сияқтылар кедей болып қалсын деп бізге бермей жатсын дейді ғой. Адам ғой, қарасаңшы. Соның себептерінен Алла тағаланың қаһары түсіп, сол сөйлеген адамдар доңызға айналдырыпты дейді. Содан кейін дастархан тоқтап қалды дейді. Бізге қалған нәрсе сол тарихшылардан. Жалпы дастархан уақиғасы. Алла тағала бізге рызық несібе береді, түрлі-түрлі. Орын рызық несібеменен бізге мүмкін біздің деніміз сау қылады. Мүмкін бізге әл-қуат береді, сол денсаулығымызды іздеуге. Қандай да болса да бізге рызық несібе береді. Азды көпті. Біреуге бала рызық несібе, біреуге намаз, біреуге басқа, біреуге ғылым, біреуге күш-қуат. Несібе ғой. Қалай да несібе. Бірақ сол несібеге бізше кейде тоймаймыз ғой. Аз болса көп болсын дейміз. Одан сайын бола берсін дейміз. Осы нәрсе сізбен бізді құрдымға алып барады кейде. Себебі адам баласы өте әлсіз, адам баласы азғындағыш, адам баласы таласқыш. Бір нәрсе болып қалса, арғы бетке тұрып қалса, бірден таласа кетеді да, жаңағыдегі анау өздері тамақ жемей қалып еді, дереу таласты да. Деді, ей Иса, сен тек қана таныстарыңды алып келіпсің, біз сияқтыларды шеттетіп жатсың деген сияқты. Яғни ол жерде ол әділеттікті көріп тұр. Бірақ адам баласы кейде өзінің әлсіздігінен, нәпсі құмарлығынан, мүмкін сол жерде атақ, абырой, немесе өзінің менмендігі тұр. Немесе өзінің бір сыйламаған, әшейін анау, құда дегенде де анау, бізде тойларда анау, бір матаға да таласып кетеді құдағилар. Айналдырған бір мата, мусорға тассаң шіріп құритын. Сондағы менің китімді бермеді. Мен оған қымбат мата алып барсам, ол маған арзан қытайский мата берді. Ал соғыс, шаш шылу басталады. Мысалы, болмағыр нәрсе. Кейбіреулерге мысалы, құда деп мені сыйламай, маған жамбас бермеді дейді. Өткенде бір кісі ренжіп отыр, ерінен шығарып. Неғыл десе, мен құдамның үйіне құдамын деп барсам дейді. Адам көп қой ана жерде ше. Мені төрге шығармады, маған жамбас бермеді дейді. Ей, сен жамбас беруге шамасы жетпей жатыр, адам көп, адам өліп жатыр мына жақта десе, мен құдамын ғой дейді. Яғни адам баласы осы өзінің құрметін өзі осылай жоғалтады. Өзіне артық нәрсені талап етеді. Маған андай бер, маған мұндай бер, байлық бер, басқа бер деп. Құдай сақтасын. Құрметті жақсылар. Ұзын сөздің түйіні, мынандай киелі жерге келдіңіз. Немесе жалпы өзіңіз түзетумен айналысып жүрсіз. Сізге айтатынымыз, көп таласуды. Әлсіздік деген адам өзінің күш-қуатын түсінуді, мойындай білуді. Және де бізге кішкентай сол әлсіздігімізге жараса қуат келсе, азғындап жолдың шетіне шығып кетуімізді Алла тағала ескертіп қойған сияқты. Сол ескертулерді көңіл бөліп, өзімізді түзетумен айналыссақ екен. Шамамыз жеткенше осындай жерлерде осы бір жаман әдеттерден айырылып, шамамыз жеткенше осы бір нәрселерді түзетуге ден қойып көңіл бөлсек екен дегім келеді. Тыңдағандарыңызға рахмет, Алла разы болсын. Құлшылық ғибадаттарыңыз жалпы қабыл етсін.